Крымда юз берген эсэс вақалары хабарлер программасында айдын латыла мера базис телесерджелер студияда мен Софья Сайтабляева чалышам бүгін буақтында серетіміз. Бахчисарай районындаки Тавбадырақ көйінде ерлешкен жәмені яқмаға тұрыштылар. Пытались или поджечь мечеть, скорее всего, я так думаю, или провокация какая-то. Инкишаф тешкеляты эрсенелі конференцияны откердым. Мы все несем ответственность перед будущим поколением крымских татар. И в это непростое и переломное время только от нас самих зависит, какой избрать выбор. Сах районында Орехова койының күні қайдетілдым. Мы подготовили уникальное, я считаю, на сегодняшний день уникальное действие. Это музыкально-хореографическое театрализованное действие сака поколений. Бүгін Алушты шәрінде Қырымна зірлер шурасының топлашуы өткерілдің бұт әдбірді шәрінің абаданлаштырылығы векележе курорт мексиміне азырлық меселелері мұзакере етілді. Топлашу девамында Қырым Джимкурет башы Сергей Аксенов курорт мексімі девамында ялы бойында ерлешкен шәрлерді шыфахане курорт объектлері янында құрыджылықны тоқтатмақ авалесіні берді. Бұндан ғайры Қырым үкіметінің елбашысы Сергей Аксенов Алуштада ерлешкен сақатлар үшін пляжыны яналаштырмақ әмірін берді. Бұл сайыл ичтимаи тешкілятына айыптыр деп білдірді Эмек ве ичтимаи қорымның назиры Елена Романовская. Өзіне бетінде Қырым елбасшысы бұл тешкілят или анлашманы имзаламақ ве оларға бюджеттен пара айырмақ авалесін берді. Бахчисарай районында ерлешкен жәмені яқмаға тұрыштылар. Апрель 25-інден 26-сына кечерге жетсі белгісіз шақыслар Бахчисарай районындаки Тавбадырақ көйінде ерлешкен жәмені яқмаға әрекет еттілер. Жәменің бинасына бір қач янғын қарышмасы іле толдырылған шыше ташланды. Чеші дин векілері бұл вақаны провокация деп сайдылар. Таслетлыжа Левхамызда. Хумшылар юз берілген адесіні тек сабақтан саны тілер. Елдіс Нұры адлы ерле дин жеметінің ресі Совет Заитов, оқу коруиджи органлары, ФСБ хадимлері янғыджыларыны чағырды. Бұйырге Бахчисарай районы бойынша ішкішлер назерлігінің тақықат оператив группасы келіп, хумшыларыны верлі сәкенлеріні сораштырды, пармақларынан ізлеріні алды, экспертиза кечірмек үшін шешеве янғын қарашманыны қалымтыларыны алдылар. Оқу коруиджылар бұл янғының себепчілеріні мұтлақ якала жағыны білдірмекте. Я думаю, что вот то, что попытка ихняя вот эта поджога, скорее всего, Всевышний оберегает это место. Мне кажется, что это очень святое место. И из-за этого у них не получилось поджечь. Потому что они пытались и на крышу кинуть бутылку. Факт есть, фотографии есть, все заснято. Тавбадырақ жемісі 1844 сенесі бұйырды қорылған іске жәменің ерінде тұра. Оқу құрайжылар бұ адесе қыдырлез байрамының арфесінде ве қырымхат әшрифі бұйырлажақ түркелі әйетінің зияреті арфесінде япылған провокациясы оларақ бақып чықаралар. Лекен бұ адесе милетлер арамына себетлеріні бозмайып, байрамға чықмақ имкенінің вестегіні қырмаз. Нариман Тарсинова, хабарлер. Крым-Русь еркенна кірген сон бірінжілер сырасында Инкишаф регионал жемаат тешкіляты регистрациядан кечті. 2011 сенесі мейданға келген Инкишаф тешкіляты алазырда 100-ге яқын векіліні топлады. Оларының эсас мақсатлары Крым татарларының ичтимаи, иқтисади, медени ве илми ағылықларыны қорчаламақтыр. Туневын Инкишаф тешкіляты эрсенелік конференцияны откерді. Конференцияға 300-ге яқын ватандашымыз тешриф бұйырды. Олар арасында акимет векілері, жемаат тешкілят ве жемиетлерінің векілері, ерлі акимет органларының азалары қатнашты. Инкишаф тешкілетінің рейсі Эскендер Белялов өз чихышыны тешкілет фаалиетінің эстабатына бағышлады. 23 елдан берлі чезілмеген меселелеріні Инкишаф тешкілеті әлетмеге тұрыша. Шу жүмледен Қырым татарларының топлу яшаған ерлеріні Газнен Теминлев, Йол Весу меселелері, Сақ шәрінде медени этник меркезінің құрылмасы ве жәмелердің жанландыруы тешкілетінің ярдымы іле бежерілі. Бұндан да қайры 2013 сенесі Сақ шәріндегі янған жеменің абаданлаштыруыны Инкишаф тешкілеті алып барды. На сегодняшний день решается вопрос о благоустройстве территории мечети, достройки хоззданий. Так, в феврале-марте 2014 года мы организовали интернациональные добровольные отряды самообороны, которые обеспечили порядок и безопасность в Сакском регионе. Направлено несколько обращений Совет министров Республики Крым с предложениями по обустройству мест компактного проживания депортированных граждан. Конференцияның екінші қысымында шымдыки заманда Қырым татарларының ичтимаи, иқтизади ве сияси вазиеті музакере етілді. Мында тешкілят азалары ве конференцияның иштиракчилері өз фикірлерін беян еттілер. Когда говорят, обращаясь к главе Госкомнаца,
А не говорите, что было до этого, да, скажите, что вы сейчас сделали. Но, уважаемые соотечественники, скажите, есть же разница, если ты приходишь сеять в новозделанное поле, да, либо на скалистое. Ту работу, которую проделали мы, в том числе и через организацию «Инкишаф», связанную с трудоустройством наших молодых специалистов, мы сегодня практически в каждой районной администрации имеем представителей из числа крымских татар. Мы сегодня практически в каждом ведущем министерстве имеем заместителей из числа крымских татар. Это наша с вами общая заслуга. Ватандашлар мазнан меселелерны чазмек ичун инкишаф тешкеляты ось сырасына чешит салларда чалышхан инсанларны чагыра. Халхымыз нен дайыма аляха тутмаға тырыша. Конференцияда иштырак эткенлеры тешкелятын фаалияты ве эмияты ақында сөз дүрсеттілер. Мусафырлернын хайдаткеніне көре инкишаф тешкеляты керчектенді милетымызны инкишаф эттірген бір кучтыр. У этой организации есть характер и есть стремление работать и решать практически решать все вопросы, которые связаны с его народом. Сегодня идет новое видение, новые отношения, новое восприятие наших проблем. Тама-тама коль было, речь там масачоль было. Мы хотим, конечно, мгновенной вспышки. Мгновенной вспышки не бывает. И главное будет все-таки теперь зависеть еще и от нас. Топлашувда келечек хыдырлес байрамы ве майыс 18 матем кунынын откерілмесі да музакере етілді. Инкишаф тешкеляты бұт әдбірлерінің азырланмасына қол тұтачағы ақында білдірді. Біз егер дейін бар олажақ осақ, актив мұна бұның кебік, сақ районы кебік, мұна бүгін бұның кебік етіп шағырылған ерге зал олсын, мейдан олсын, долу олмақ керек адизлер. Чүнкі бұ біздің күрешіміз девам еті, бұнымен біз бар олажақпыз. Эввел миллет, сон девлет. Бұяқтан миллетін қашырып Қырымдан. Оны ермен яқсыған етіп, дармадағын етіп де, девлет кеме құрадасын, кеммен құрадасын. Бұрада бүгін бұй яшайшы барым, бұй яшайшыда біз яшамақ керекіз. Конференция нәтижесінде бойлы қарарлар чықарылды. Біріншіден, инкишафның адындан халқара тешкілатларына санкциялардың тоқтатмасына мұражиат намені еліламаға қарар аланды. Екіншіден, Қырымды тартылы ве топонимия бойынша бірді-бір лейхалар ішлеп чықармасы ақында теклифім. Қыдырлес байрамы ве майыс 18 матем күллеріні қайдетмек үчін Қырым Дәвлет Шурасына мұражиат наме еліланылды. Бұндан да қайры тешкілатның фаалиетіні башқа регионларда популярлаштырылмасы бойынша вазифесі де алынды. Конференция дуанен екілленді. Левиза Сидбилялова, Алишер Алимов, хабарлер. Қырымда алып кешкен дегер вақаларыңен қысқа сатырлы хабарлер рубрикасындан таныш олыңыз. Улу ғалебенің 70 елығына 38 қырым ветераны Яны Эв алачақ. Елінің соңына қадар есе 167 ветеран мескен шарайтлеріні әйлештірежектір. Бұқта Қырым Жүмқұриетінің башы Сергей Аксенов білдірді. Майыз бір күні Ахмеджетте байрам нұмайшы себебінден саат 8-ден 14-ке қадар меркези соғақларда нақлие әрекеті тоқтатыла жақ бойле бүлдіріп, Ахмеджет мемуриетінің ресми сайтында ерлештірілді. Джемат нақлиесі Пролетарская ве Желябова соғақлардан қатнай жақтыр. Қырым мұсылманлары діни идаресінде Мұхаммед пейғамберіміз әп инсанларының бұйык инсаны адлы конкурсының финалы олып кечті. Ярышта 28 инсан іштірак етті. Олар рус ве қырым татар тілдерінде Мұхаммед пейғамберіміз аққында эсер, шиыр, иляхи, инша, икелер язып тапшырдылар. Бұйыклер арасында бұрынжы ерні қалай медресесінің мезуны Теслеме Аблаева қазанды. Балалар арасында есе бұрынжы ерге Ахмеджет районы Шумхай көйінде яшаған Абла қардаш Сальсабил ве Салих Мұжда Дабаевлер нәйл олдылар. Екінші ерні Джанкой райыны Керлеуд көйіндегі Нияра Бегешева бе үшінші ерні Қалайдаки Марьям Сейтмеметова әлді еттілер. Ғалеплер қиметлі мукефатлар, яны джеп телефон, планшет, MP3 плеер бе ресім іле тақтырленділер. Қырым спортшылары құшақ күреші біріншілігінде ғалебені қазандылар. Апрель 23-26 күнлері қазанда өткерілген құшақ күреш бойынша Русияның біріншілігінде 200 спортшы қатнашты. Қырымны 6 күрешші тақдим етті. Нәтижеде Қырымның 20 атағымы алтын ве күміш медальдерін кетірділер. Бұдан ғайра Асан Эмирасанов ве Рустем Мирошников дүния чемпионатына лицензияларын қазанып, Русияның құшақ күреші бойынша 20 атағымы еркенна кірділер.
Сақ районының Орехова шурасына кірген 4 көйінде 10 бендензияды инсан яшай. Олардан тек бин бучук қырым татарыдыр. Оларының эпосы көйінің яшайышында фаал іштырак етмектелер. Кеченлері Орехова көйінің күні олып кечтім. Ерлі сәкенлер байрам тедбіріне креатив ве месулетлі янаштылар. Көйлілер озлері үчін ачық авада мер ақылы оригинал программаны тешкілеттілер. Тедбірде мұхбіріміз Селевиза Сидбілялова болынып, лепхасын азырлады. Сага поколения адлы программасы Черчевесінде Хырым ханлығы дәврінден башла бүгінде күнке қадар ойын ве ер вастасы еле Хырымның тарихы аксеттірілді. Тешкіл ашыларының фікірлеріне көре программаның бойле шекілі сержелер ічін ем хош, ем файдалыдыр. Бойле программаны Демирель адлы ерлі ойын ве ер тахымның реберы Зарема Османова ве Орехова койының мединиет евнің мудиры Вита Перегуд теклиф еттілер. Программаны мирахлы япмақ ічін тешкіл ашылар эвелден жидді азырлық кордылер ве көй шурасының ярдымыны элде еттілер. Изначально это была их инициатива, мы ее, конечно же, поддержали, потому что мероприятие такое, как бы, оно, ну и для жителей поселения очень значимое, интересно, привлекаем жителей, чтобы они смотрели, вот. Ну и вообще сама постановка, она очень интересная, она показывает связь времен, изменения времени вот для истории Крыма. Көй шурасының ярдымындан ғайры ерлі спонсорлар ве жемаатчылы қол тұтты. Программа шен ве башқаларға ошамамасы ічін тешкелетчылар чешіт ұсулларыны қолландылар. Темаша девамында ем бірінші Герай ханның девірі, ем сүргінлік, джен кейлары, перестройка заманлары айдынлатылды. Қырымның тарихыны тасверлемек ічін мұнда ат чапышуф, мини-техника, чешіт декорациялар ішлетілді. Сегодня здесь выступает образцовая хореографическая школа студия Демирель, танцевальная студия Демирель, народный хор «Золотая Нива», а также ребята и все участники самодеятельности Ореховского дома культуры, Михайловского дома культуры и Ивановского дома культуры. В этом действии занято где-то около 250 человек. В основном дети, но есть и взрослые. У нас старейшая участница, ей 76 лет. Мирасимге тахминин 700-ге яхын серчи тешриф буйырды. Концерт программасындан ғайры мында ярмалық та тешкелетілді. Ерлі сәкенлер ічін бойле байрам ғайет хош келді. Мирасимның сонында бұтын истеклілер ічін ожақта пышырылген аждар хатылды. Бұл халқы берлезек байрамлық. Қалбы шай. Сар қаплажақ халқа. Келіп, берекетті қызметті болы етіп, бұна пышырып кетеміз ашларыны. Мескер тедбірлерінің өткерілмесі керчектен де бек файдалыдыр. Біріншіден бойлы медени мерасимлер көйлілеріні файданен өз бош вақытыны кечірмеге теклиф еті. Екіншіден есе көй аятының инкишафына яқшы сілтен бере. Көйлілер майыз үч күні өткерелече Қыдырлес Умумхырым байрамында да мұтлақ қатнаша жағыны білдірділер. Левиза Сидбілялова, Алишер Алимов, Мақсус хабарлер үшін. Бұл аптада еліміз соңына жетті. Тілектеріңізге дайыма қуаныштылы хабарлар келсін. Сау болыңыз, қош келдіңіз.